Бір көргеннен ғашық болу. Шілденің бір күні Борис пен Рысқал Баяшвалардың отасқандарына 50 жыл толды. Үлгілі отбасы жарты ғасыр бойы Аққайың ауданының орталығы Смирнова селосында тұрып келеді. Үйлену тойлары осында 1967 жылы өтіпті. Баяшевтар отбасы жайлы толығырақ келесі бейнематериалда. Стүл басында татута төмір сүріп жатқан Баяшевтар жанұясы. Отағасы Борис Сәбитұлы 73 жаста. Саналы ғұмырының ішінде түрлі салада қажырлы еңбек еткен. Бір қызығы меңгерген мамандығы агроном болса да, бұл салада кәсіп қылмаған. Саясат қарласы башлық қызметтерде істеген. Ең әуелі 3 жыл отан алдындағы борышын өтеп келіп, аудандық комитетте еңбек етуді бастапты. Райком партияда істедім. Нұсқаушы болып, одан бастап, одан Ленин совхозына парторг болдым. Батыс қолды бітірдім. Апком партияда жұмыс істедім. Сондай сәтпен көтеріліп, екінші хатшы болдым. Өзімнің осы ауданымда. Одан райисполкомды басқардым. Қария аудан әкімінің орынбасары қызметін атқарып, 2007 жылы құрметті еңбек демалысына шығыпты. Бүгінде зейнеткер аудандық ардагерлер кеңесінің төрағасы Борис Баяшев пен Рысқал Баяшеваның отау құрғандарына биыл тура 50 жыл толды. 1967 жылдың 17 маусымында бүкіл ауылға дүркіретіп той жасаған екен. Үйлену тойы өтсе де жас жұбайлар неке қию туралы куәліктерін тек шілденің бірі күні алыпты. Үш бала тауып берді бұл кісі маған. Көптен көп рахатымды айтамын міне жан жолдасыма. Енді мінекей бүгін күні ойланып бұлай нетсек 50 жыл тұрып қаппыз. Тәуба міне балаларымнан немере көріп жатырмын. Отанасы Рысқал Баяшева жуырда 70 жасқа толыпты. Туған жері киелі Көкшетау. Тағдыр қосып екі жас сол қалада өткен бір мерекелік кеште танысыпты. Сол кезде 20 жастағы Рысқал Баяшева тепсе темір үзетін 23-ке енді аяқ басқан Борис Сәбитұлына бір көргеннен ғашық болыпты. Отағасы серілік танытып бір-екі рет ғашықтық хаттарын жазыпты. Ойымызда ештеңе жоқ, бір қонақта таныстық, сол қонақта танысқаннан сол где-то 20-15 күннің арасында уже біз қосылдық. Бұл кісіге деген махаббатым мол. Қос ғашық 50 жыл бойы өмірдің қызығы мен шыжығына батыпты. Отағасы Борис Баяшев та жұмыс бабы мен түрлі мекемелерге, тіпті басқа қалаларға да бірнеше мәрте ауыстырып отырған. Нәтижесінде жас жұбайлар 17 рет көшіп үлгеріпті. Бүгінде Баяшевтар жанұясы бақытты отбасы. Борис Сәбитұлы мен Рысқал Баяшева қыздарын қияға, ұлдарын ұяға қондырған. Екі қызы мен үлкен ұлынан 9 немеремен жиын сүйіп отыр. Олар жазда әрдайым ата әжесінің үйіне келіп тұрады. Я очень люблю приезжать к Мен атам мен әжемнің үйіне келгенді ұнатамын. Біз мұнда ойнаймыз, көмектесіп жұмыс істейміз, демаламыз. Ата әжемнің барына қуаныштымын. Енді алдағы жексенбіде Баяшевтар отбасы алтын тойларын дүркіретіп атап өтпек. Бұндай бақыт барлығына да бұйырсын дейді олар. Риат Шони, Жылысбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.